Кавказды аралаган кезимде 3 күн катарынан ашык аспан астында түнөгөнүм бар. Сонда узак убакыт уйкум келмей, елес кууп, өмүр өткөлдөрүнүн теңизине жүзүп кеткен кездерим көп болду. Сол өткөлдөрдүн көбүнө аялдамай, балалык шагым мен аскерий өмүрүмдүн белестерине кайта-кайта көтөрүлө бергенимди өзүм де аңгармай жаттым. Касымдагы сериктерим уйкуда жатканда мен ушуп туруп, әлгі елестерімді, ойға түскен оқиғаларымды қағазға түртіп алғым да келді. Алайда оған жарық қайда. Мен тек аспанға қарай бердім. Менің шарасыз күйімді түсінгендей, жамыраған жұлдыздар жан-жақтан жымыңдап көз қыса. Әлде қайда алыс тоғай ішінен тау жынысының тыныштығын қорғағандай үкінің үні құлаққа келеді. Қылаусыз ашық аспан жарқын күлкісі жүзін жайнатып жібергендей, биікте ай баяу жылжиды. Майда мамық сыбдыр бар. Бұл түнгі ұйқыдағы ағаштардың тынысындай сезілді. Өркеш-өркеш жота. Жоқ, бұл қаз тізілген түйелердің өркешінде елестеді. Сонау көгілдір аспан жиегінде шөккен түйенің өркештері көз алдымнан кетпей тұрып алды. Бұл Алатаудың айғыз-айғыз шыңдарына тіпті де ұқсамайтын еді. Нағыз алып өркештер көргендей болдым. Сол сәтте тағы да бала кезім ойға оралып еді. Онда мен бесте ме, әлде алты жаста шығармын. Әжеммен бірге жатушы ем. Әже құшағы қандай ыстық, қандай мейірбан десеңші. Көзім ұйқыға кеткенше, әжем айналып толғанып арқамнан қағып жатқаны. Еркелеп жатып, қалғып кеткенінде өзің де аңғармай қаласың. Бір күні түн жарымында оянып кеттім. Орнымнан сездірмей тұрдым да, әжемнің төсегінен алыстай бердім. Ондағы ойым, қораның екінші бетіндегі әкем жатқан үйге бару еді. Екі үйдің ортасында иін тіресіп, мойындарын көкке созған күйі маңғаз түйелер жатыр екен. Жүндері үлпілдеп, түнгі самалға желпілдегендей сезілді. Түйелердің арасымен жүріп келе жатып, мен мамық жүнді ақ бұтаның қасына еріксіз тоқтадым. Осы жерде отырып, жұлдызды аспанға телміріп, ұзақ қарағаным есімде. Ай мені еркелете күлгендей сезілді. Ал қаз тізілген түйелердің өркеші тау жоталарындай көлбеңдеп көрінгендей еді. Түннің тымықтығы сонша, мен боталардың баяу демін айқын естіп тұрдым. Мен әкеме келе жатқанды ұмытып, осы жерде таңырқап тұра беріппін. Ертеңіне үйдегілер мені екі ботаның ортасында ұйықтап жатқан жерінен тауып алды. Әкем мейірлене күліп алды, ал әжем қатты ашуланды. Содан бастап әжем үйдің есігін бекітіп алатын болды. Осы бір алыста қалған балалық шақтың бал түні сұрапыл соғыс кезінде елестер деп үш ұйықтасам түсіме енген емес еді. Алайда қан майданда жүріп мен сондай түнді елестеткенім бар. Өзімді көберкештің ортасында, тау ішінде, нұрлы айдың аясында баяғыдай кіп-кішкентай сәби сәтімде тұрғандай сезіндім. Сөйтіп мен 5 жаста едім. Ауылымыз Алатаудың Ақсай және Көксай шатқалынан төмен ауып, жаз жайлаудан Мыңбұлақ ойпаңына келіп қонып жатқан. Бұл жер шөбі шүйгін, айналасы ашық, жалпақ жазық. Сол жазыққа ауылымыз жағалай үйтіге бастады. Ертегіздің еріншек күні қоңырқай жылуын себелейді. Еліші көші қоңнан әлі басыла алмай абыр-сабыр. Көз жеткен жердің бәріне мал қаптап, жағалай жайылып жатыр. Үлкендер қамқор тірліктің қамымен жүргенде, біз емін еркін ең жазықта жалықпай ойнаушы едік. Өстіп жүріп, есейе бергенімізді аңғармай қалыппыз. Даланың дархан бала бақшасынан қол зірсет жақындай беріпті. Кейде менің өнеге алған, тәлім үйренген, дәріс оқыған ұстаздарымды еске түсіріп, ойға бататыным бар. Сондай шырын шақтарда ең алдымен ата-аналарының бейнесі елестейді. Солардың уағызы басымырақ бола береді. Өйткені есейе келе, көрген көп ұстаздарым талай-талай тағылымға бой ұрғызғанымен, солардың бірде-бірі нақ өзімнің әжемдей, әке шешем мен ауылдың қадірлі ақсақалдарындай
өсиет айдынына жүздіре алған жоқ. Молынан құлаш сермете алған жоқ десем, ардақты ұстаздарының көңіліне келмес. Бұл сөзім өзіме қанымның тартқаннан, немесе жақыныма сезімнің бөлектігінен, әлде атанаға деген парзымның молдығынан ғана туып отырған жоқ. Өмір шындығының өзі ақиқатқа бас ұрары даусыз. Дүние тарихы, жаратылыс шежіресі, жан-жануар болмысы жайлы алғашқы әңгімені әжемнен естігенімді. Адамзат қауымының қалыптасуы туралы тұңғыш мағлұматты әжемнен алғанымды қалай ғана ұмытармын. Әлемнің пайда болуы, тірлік дамуы, адамзаттың шығуы, өмір жайлы, шынайы сезім мен азаматтық тұрғысындағы жан баурайтын аңыздарды айтқан. Ненің жақсы, не жаман екен, нені сүйіп, неден аулақ жүруді үйреткен. Ар заңының, әдеттің жинағынан алғашқы тарауларды таныстырған да, ең алдымен ата-ана, ағайын туған еді. Әрине, ол кезде мен де өзге сәбилер сияқты әжем айтқан ертегі мен аңыздардың түпкі байыбына бара бермейтінмін. Әке әңгімесінің өсиетін ұға бермейтінмін. Және үлкендердің талай-талай өнегесін орындай бермейтінмін. Ол кезде мені қызықтыратыны ертегі аңыздардың ғажайып оқиғалары еді. Енді міне есейіп, ер ағасы болғанымда ойласам, мен сол әңгімелерден адамзат өресінің өрісін тани берген екем ғой. Менің ұстаздарым әріптен бастап буынға дейін, сонан соң ақ қағазға қалам мен өрнек жазуға дейін үйретті. Келе-келе жүйелі оқып, есепті жүйрік шығаруға қол жетті. Ал өмірдің өзі ше? Осынша ғұмырымның ішінде түрлі-түрлі күрделі жағдайда, толқымалы 90 сырлы кезеңде кездесіп дидарласқан, тағдырлас болған, табақтас болған адамдар ше? Мамыражай сәттерден мазасыз майданға көшіріп, көбік шашқан өмір дариясының бір толқынынан екінші толқынына аямай лақтырған уақыт ше? Осының бәрі де менің тірлігімдегі тірек болған, жүрек болған, қол ұшын берген, қорған көрсеткен ұстаздарым деп білем. Осындай уақыт талқысы ғана, өмір өткелдері ғана, тірлік тізбегі ғана менің әжемнен үйренген жақсы, жаман, мақұл, не мақұл деген сөздердің байыбына терең бойлата алды. Әжемнің осылай болған екен деген сөздері мені бірде ғасырлардың шыңырауына сапар шектірсе, бірде құс қанатындай демеп ілгері ұмтылдырды, биікке самғатты. Міне, енді өзімде әке болып, ұл өсіріп, қыз өсіріп отырғанда, немере сүйіп мейірленген сәттерде, олар да маған, аңғал да адал, бірақ құштарлыққа толы шынайы сұрақтар береді. Тағы сол сәтте, осы балаларының дәлмен сияқты ғұлама әжелері азайып бара жатқанына қайта өкінем, қабырғам қайысады.